Ассаляму алейкум, бауырлар. Өтініш, осы видеоға лайк басып қоясыздар ма? Және подписацияны бір ғана басып қойсаңыз, мен қатты риза болып қаламын. Лайк және подписка сіздерден күтемін. Өтініш, мені қолдап кетіңіздерші. Рабочий столда суретті өзгерту үшін пуске кіреміз, параметрі дегенге кіреміз міне. Жалпы бұл бірінші вариант, персонализация дегенге кіреміз. Фон дегенді көріп отырсыздар, осы жерде өзгертуге болады, сплошные цветы деген сияқты. Сұртын, так, бізге ең басты фото керек, ол үшін, так, мысалы, менде бір суреттер жүктеп алдым, мына сохраненныйда да болуы мүмкін, өзіңіздің жеке документтеріңізде де болуы мүмкін. Загрузкиге кірейік, осы жерде мынаны басыңыздар, сәл үлкен қылдырып, крупный значки деп. Очень круп, огромный значки десеңіздер де жақсы болады, қай сурет таңдайтынды көруге болады. Так, мынау әдемі, әдемі, выбор картинки басамыз. Әдемі, мені жерде де өзгеріп кетті, де көрейік. Өте әдемі, кәдімгі. Өзім бұлай, дәм, осы қаче жетіп алғам, жүнді керемет болып тұр. Windows оның несі. Слайд жауыз жасауға да болады. Мына жердің бірдемен, енді стандартының өзерінің. Мені осы ең көп тұрған бұларды, көзіме үйрем көттім. Заполнение по размеру, растянуть, кете береді. Размер, заполнение түгел, по размеру деуге болады. Замастить дейді, өсінде өліп тұрады. Өзгеріп бұтты, көріңіз, замастить дейді, по центру дейді, по центру, центрге кетіп қолады. Өзгерте беруге болады, сплошной цветін астын ауыстыратын қолады. По расширенной дейді, расширенной қандай, ух ты, мынадай. Осында заполнение деп тұра берсе, не болады, заполнение емес. Осында әдемі, бірақ замастить. Замастить емес, бізде растянуть деген қалай бұл. Осында әдемі. Так, бұрынғысы қай жерде болды, мен жеті қолып отырмай растянуть. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз. Так, бұл бірінші, енді так, мұна жерде де бар, загрузки кіреміз. Ең бізге онайса, мысал, мұна үстіне екірет басамыз. Сөйлет, осы менде ашылып болмайды жөрі. Так, мұна жерге басамыз, үш нүктеге. Жоқ, мүшкіні оң жақ батырмасын, кішкене ұмытық қолыппын. Мүшкіні оң жақ батырмасын басамыз, установить как блокировка, олады фоновый рисунка дейміз. Мұны көрейік. Мұны көрдіңіздер осында өп көтті. Маған ұнамай тұрған, не? Сурет бір әдемі болып тұрған шық, сондықтан заполнение деп тұрған, заполнение, заполнение. Мен бір басқаша болғым көреді, бір ширене алай екен. Ширене бәрі жүзі болсы. Тандайсыздар, білесіздер қалай тандау керек екен. Екі вариантты да айттым.